Рухани жаңғыру, рухани жаңғыруда бізде не болу керек? Өзімізді жаңартайық. Ескі құсқы нәрсенің бәрін тастайық. Өтірік мәмілені бәрін тастайық. Өтірік тақуаны тастайық. Өтірік тақуа деген нәрсе бар ғой, бұл білімсіздік нәрсе де болса, бұдан сақ болайық. Бұл жақсы нәрсе емес өтірік тақуа. Шынымен тақуамыз ба? Шынымен сахабалардай әрекет қылайық. Сахабалар бірі үшін бірі жанын берген. Бірі үшін бірі жанын берген. Бірін бірі ғибат қылмаған. Бірін бірін жақсы көрген. Қараң. Абу Жахилді білесіздер бәріңіз? Абу Жахил кім ол? Әхлі тозақта болшы. Бұл пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям ең көп қиянат қылған Абу Жахил, бұл тозақтың ең астында болатын адамда осының баласы болған. Оның Икрима деген баласы болған. Икрима деген баласы болғанда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Меккені фатих қылды. Фатих қылғаннан кейін біраз адамды өлімге қай жерде ұстасаңдар да өлтіріңдер деп бұйрық берген де. Содан соң Икриманың әйелі келіп қалды. Енді уақытымыз тығыз болып қалды, соған мен сәл тез айтып кетіп отырмын. Сол Икриманың әйелі келді де, «Я Расулуллах, менің күйімді кешіресіз бе?» деді. «Ә сенің күйің кім еді?» деген еді. «Сіз қай жерде ұстасаң да өлтіріңдер деп бұйрық берген адамның бірі» деген еді. «Кім ол?» деді. Ол Абу Жахилдің баласы Икрима деген еді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям қол көтерген адамда ол ше. Сондай залым адамда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям қарап тұрды да, кештім оны деп жіберді ғой. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям кештім оны деп жіберді. Икриманы кешірмейді деп ойлаған еді да. Икрима Қара теңіздің бойында, Қызыл теңіздің бойында ойланып тұрғанда әйел келді. Икрима сүйінші деді. Жүр қайтайық Меккеге деген жоқ деді. Мені кешірмейді деді. Сені пайғамбарымыз кешірді деді. Мені Расулулла кешірді ме деп жылады. Расулулла мені кешірді ме? Расулулла мені кешірді ме? Ашхаду ан ла илаха илляллах, ашхаду анна Мухаммадур Расулулла. Менің істеген күнәмді шынымен хақ пайғамбар болмағанда ол кешірмеген болар еді деді. Ол өзінің істеген жұмысын біледі де. Менің күнәмді хақ пайғамбар болмағанда ол кешірмеген болар, ол хақ пайғамбар деді. Қараңыз, Икрима Ярмук соғысында өледі, шәһид болады. 30 мың әскер, мұсылмандардың 30 мың әскері 250 мың румның әскерін тасталғанын шығарған. Мұсылмандар сондай мықты болған, мұсылмандар сондай бір ауызды болған, иманды болған, бірін бірі кәулейтін болмаған. Сол үшін 30 мың мұсылман 250 мың рум әскерін тасталған шығарып тастаған. Сол ішінде шәһид болған Икрима болған. Адамдар қырылып кеткен, аман сау бар ма екен деп мұсылмандардың медбраты су алып іздеп жүр. Сөйтсе бір адам су мына жерде тірі адам бар екен деп тұрып, енді аузына су. Бұл кім еді? Бұл Икрима еді. Денесінде найза кірмеген, қылыш шабылмаған жері жоқ, сонда жатыр. Суды ана суды әкеліп енді құяйын деп жатыр еді, Икриманың жанындағы су деді. Сонда Икрима аузын жапты да, менен гөрі мына суға мұқтаж деді. Оған өтіп тұрып енді оған беріп жатыр еді, оның жанындағысы су деді. Ол да менен гөрі суға мына мұқтаж еді, оған барып суды беремін дегені, оның жаны шығып кетті. Анағын кісі оны шығып кетті. Бірінші жатқан Икрима еді, Икриманың жаны шығып кетті. Мұсылман адам нәпсі үшін бір нәрсені істемейді. Мұсылман адам барлық нәрсені Аллах үшін істейді. Әл-Марва компаниясы, бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.